Елордада карантин жарияланғанына тура 25 күн болды. Ал соңғы 2-7 жұмыссыз апта ретінде өтті. Тұрғындарға аса қажетілік болмаса, үйден шықпауға кеңес берілді. Десе де Қосшы елді мекеннен қалаға қатынайтын тұрғындар тексеру көлікті тежеп, жолда кептеліс пайда болатынына шағымдан отыр. Қазір әріптесім Талғатбек Әбдіғожа сол маңнан тікелей эфирге қосылды. Талғатбек, армысыз, сіз тұрған маңда көлік ағыны көп пе? Қайырлы күні, Динара. Біз таңғы сағат 8-9-лардың шамасында келдік осы жерге. Мынау Қосшы елді мекенінің кіре берісіндегі Елорда мен арадағы, Елордадан шамамен 15 шақырымдай жерде. Біз келген уақытта көліктің саны көп болатын, бірақ қазір азайды. Енді өздеріңіз көріп тұрғандарыңыздай, артта біздің ту сыртымызда соншалықты көп көлік байқалып отырсыздар. Осы жерде қызмет істеп жатқан полиция қызметкерлерінің айтуынша, кеше алдыңғы күні көліктің саны өте көп болған. Бір ғана кеше бір күннің өзінде шамамен 40 мыңға жуық көлік өтті. Енді ал бүгін таң ертеңнен бері шамамен 3 мыңнан астам көлік осы бақылау бекетінен, бұл мобильді бекет осы жерден өтіп отыр. Енді бұл жерде полиция қызметкерлері ең әуелі көліктің осы қалаға карантин уақытында қалаға кіріп шығуына рұқсат ететін құжатты тексереді. Естеріңізде болса, осы екі апта жұмыс тапта болғандықтан көліктердің де адамдардың да аса бір қажеттілік болмаса үйінен шықпауға кеңес берілген болатын. Ал қаланың тұрмыс тіршілігіне қажетті азық түліктер тасымалдайтын немесе дәрі-дәрмек тасымалдайтын адамдарға және көліктерге осы қаланың ішінде қозғалып әрі-бері жүруіне рұқсат қағаздары берілген, және ол әкімдіктің базасында арнайы тізім бекітіліп, сол тізімге енгізілген болатын. Ал осы жерде қазір осы анықтама беру процесін кейбір шағын жаңағы шағын шаруа қожалықтары немесе шағын жеке кәсіпкерлер осы печаты бар, өздері осы көліктерге өздерінің жаңағы мөрін қойып рұқсат беріп жатқан көрінеді. Осыған байланысты әкімдіктің полиция қызметкерлері әкімдіктің базасымен өздерінің планшеттері арқылы біріктіріп осы жердегі құжаттардың қаншалықты нақты екенін, яғни сол әкімдік бекіткен тізімде бар жоғын тексереді. Онымен қоса көліктің ішіндегі жолаушылардың да анықтамалары бар ма жоқ па, осыны тексереді екен. Сол себептен мына жерде көлік тексеру уақытына әрқайсысына шамамен бір минуттай уақыт кеткендіктен көліктер кептелісі пайда болған. Негізінде бұл Қосшы болсын, Лесная Поляна болсын елді мекендерінде негізгі тұрмысқа қажетті заттардың барлығы бар, дүкенде, дәріханада барлығы бар болғандықтан олардың қалада жұмысы болмаса немесе денсаулығына байланысты бір ауруханаға жету керек болып шұғыл осындай шаруа болмаса шықпауға кеңес беріп жатыр. Қаладан дәл осы бағытқа, осы елді мекендерге кіретін адамдардың да тұрғылықты жері туралы анықтама тексеріледі. Ол осы Лесная Поляна немесе Қосшыда тұратын болса кіргізіледі, ал шығатын кезде тек қана анықтамамен жаңағы қалада қозғалысқа рұқсат ететін құжаттар арқылы да тексеріледі. Сондай ақ дәл осы бекеттен біз байқағанымыздай жүк көліктері өтіп жатыр, олар құрылыс компанияларынікі және такси қызметкерлері, такси көліктері өтіп жатыр. Такси көліктерінің де ішіндегі жолаушылардың құжаттары, яғни қаланың ішіне қозғалуға рұқсат ететін анықтамалар міндетті түрде тексеріліп жатыр. Енді қазір бүгін жексенбі, сондықтан көп жерде жұмыс та жоқ, адамдардың көпшілігі әдеттегі күндегіден қарағанда бүгін аз, таңғы уақытта ғана көлік кептелісі көп болған, қазір жоқ. Оның үстіне полиция қызметкерлері де әдетте алғашқы күндері ана базадан тексеруге мүмкін үйренбеген болуы мүмкін, қазір әбден машықтанған, тексерудің ең тиімді жолдарын тапты, сондықтан да кептеліс бүгін аз деп айтуға болады. Енді бұл жағдайдың қашанға дейін созылатыны әзірге белгісіз. Келесі аптада жұмыссыз апта болуы да мүмкін, немесе жұмыстың кейбір мекемелердің жұмысы басталуы да мүмкін. Соған байланысты бұл мобильді бекеттің қашанға дейін жұмыс істейтіні әзірге белгісіз. Менде бар ақпарат осы, Динара. Талғатбек, рахмет ақпаратыңызға. Динара, айтпақшы, тағы бір қосып өтетін нәрсе бар.
айтпа, қосып өтейін тағы да. Біз осы бекетке таңғы уақытта келген кезде осы жүргізушілердің бір қатарымен сөйлескен болатынбыз. Солардың пікірін тыңдап жүрейік. Уже третий день наблюдаем такую ситуацию. Үшінші күн осы. Адамдардың 90%-інде жұмысқа баратындарын растайтын анықтама қағазы бар. Бірақ соның өзінде полиция өткізбейді. Кептеліс, шаң жұтып, уақытымызды сарп етіп тұрмыз. Жұмысқа еден шуға өте қиын болды. Білмейміз, осылай күнде ұстап тұрады. Сол бір 40 деді бір сағат болды тұратқанымыз. Кеше болды осылай. Бүгін кеше үлкен болды пробка. Не знаю, что проблема. Вот там проблема, что долго стоим. Неліктен мұндай жағдай туындатып тұрғанын түсіне алмай отырмыз. Анықтамаларымыз бар. Жұмысқа кешіктік. 9-да жұмыста болуымыз керек еді. Кеш қалдық. 1-1.5 сағат тұрмыз. Иә, жаңа көрдіңіздер ғой, таңғы уақытта осындай кептеліс болған, адамдар, жолаушылар ашулы болған, бірақ қазір енді бұл кептелістің саябырсыды, көліктер азайды, көп күттірмей өткізіп жатыр. Рахмет, Динара, менде бар осы. Рахмет, Талғатбек. Ертісі елордадан тікелей эфирге қосылған әріптесім Талғатбек Абдықожа.